Қазақконцерт ұйымының бастамасымен елімізде ел бірлігі жаңа Қазақстан жобасы өтеді. Мәдени шара аясында өнер ұжымы жаңадан құрылған өңірлер мен Шығыс Қазақстан, Түркістан, Жамбыл облыстарына концерт береді. Өнер керуені шағын аудандар мен моно қалаларға да жол тартады. Мұндағы басты мақсат жергілікті тұрғындарға мәдени құндылықтардың қолжетімділігін қамтамасыз етіп, дәстүрлі өнерді дәріптеу. Сонымен қатар ұйым жаңа өңірлерге қой ішегінен жасалған сирек домбыраны сыйға тартады. Моно қалаларда біздің мәдениетімізге қол жетімділікті тұрғындарға арттыру мақсатында барлық еліміздегі моно қалаларға 2025 жылға дейін жоспарларымызды әзірлеп, осы биылғы жылдан бастап концерттік сапарларымызбен аттанайық деп отырмыз. Осы үлкен концерттік топпен біз бүгін 8-ші тамыз күні Абай облысына аттанып жатырмыз. Бұл бірінші біздің гастрольдік сапарымыз, одан кейін Құда қаласы аманшылық болып, осы тамыздың 18-інде Ұлытау облысында және 42-те Жетісу облысына барайық деп жатырмыз.